Арнамызда жаңадан қосылған барша көрерменге таңдырлы болсаймыз. Қымбат көрермен, тікелей эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазы бағдарламасы. Бүгінгі біздің қозғап жатырған тақырыбымыз бүгінгі күннің батырлары. Осы тақырып аясында өздеріңіздің алып қосар пікірлеріңіз болса, мархабат, хабарласыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Ал дәл қазір біздің қонақ студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Осыдан бірнеше күн бұрын, яғни 1 маусым күні Елек өзенінде 15 жасар жасөспірім суға батып бара жатқан еді. Соны көрген 15 жасар Баққұл Қолғанат құтқарып, адам өмірін сақтап қалды. Баққұл Қолғанат, бүгін біздің студиямызда қош келдің. Амансың ба? Көңіл-күйің қалай? Көңіл-күйім жақсы, өте жақсы. Өйстіп, әкімшілік, бүкіл партиялар мені шақырып, маған көңіл аударып жатқанына үлкен алғысымды білдіремін. Сол. Сен, Қолғанат, ең үлкен жетістік жасадың, ең үлкен бұл жауапкершілік, батылдық. Сені бүгінгі күннің батыры деп те атауға болады. Ал енді, Қолғанат, сол болған мән-жайды өзің толығырақ айтып берсең. Қалай болды? Біз негізі басында соңғы қоңыраудан шыққан болатынбыз. Сосын ауылдағы достарым келіп, волейбол ойнауға, сол Елек жағасындағы жақсы құм болған соң, сол жерге барып, ойнаған болатынбыз волейбол. И бір кезде арғы бет жақтан жаңағы батып баратқан баланың достары құтқарыңдар деп айқайлап жатты. И содан кейін мен басында барлығымыз ойнап жатқан шығар деп қарап едік, бір бала өзенмен қалқып талып қалған есінен. Көп су жұтып қалған, сөйтіп бірінші оған жүзіп барып, бірден оны құтқарып арғы бетке алып шықтым. Сосын оған медициналық көмек көрсетіп, жүрегіне массаж жасады. Өзің? Иә, сосын барып, ересек адамдар келіп, скорый помощь шақырды, жедел жәрдем. Сосын әрі қарай МЧС-тер бүкілі келді. Ал жалпы, ол сенен қанша ара қашықтықты тым алыс болды? Ол менен... Қанша уақытта сен жеттің ол балаға? Ол менен 30-20 метрдей ара қашықтықта болды, мен 30 секундта ма жеттім. 30 секундта. Ал басқа да достарым құтқаруға ұмтылды ма? Иә, артымнан бір бала жүзіп келген болатын. Сол, мен бірінші сүйреп алып шыққаннан кейін, ол артымнан келіп көмектескен. Судың тереңдігі қандай? Судың тереңдігі дізеден асады бас жағы, ал ар жағында уже мықты терең бой жоқ вообще. Негізінен енді бұл жаз маусымында суға шомылу өте бір белсенді түрде белең алады ғой, дегенмен де қандай да бір қауіпсіздік шаралары сол жерде ескертілді ме? Мәселен, дәл осы метрден асқаннан кейін жүзуге болмайды деген сынды ережелер болды ма ол жерде? Негізі ол жер запретная зона, ол жерге түсуге болмайды. Мүлдем түсуге болмайды? Иә, мүлдем түсуге болмайды. Өйткені ол жақта осындай жағдайлар көп орын алады. Балалар, ересек адамдар барлығы батып кеткен бұрында. Сол жерден. Негізі ондай бір сәтте бала негізі есінен танып қалған, иә? Қателеспесек. Сол бір сәтті көрген уақытта іштем ең бірінші ой қандай болды? Өйткені ол енді 15 жасар өзіммен енді жасты құрдас бала болғаннан кейін кейбіреулер тіпті шошып бір орында қатып қалуы да мүмкін. Мен ештеңе ойыма келмеді, бірден тек ана баланы құтқару ойымда болды. Себебі көз алдында адам өліп бара жатқан кезде жайдан жай қарап тұра алмай қалдым. Қасыңда ересек адамдар болды ма? Иә, ол жерде көп адамдар болды. Олар батылдық танытпады ма? Олар да ойнап жатты деп ойлады басында, бірақ мен кіріп кеткеннен кейін суға бірінші жүзіп, содан кейін барып артынан еріп келген. Ал сенде қорқыныш басым болмады ма? Қорқыныш басында болмаған, бірақ жағы алып шыққаннан кейін барып, өзінде батып кету мүмкін еді деген сияқты ойлар болды. Өз өмірімді рисковать. Ағыс қатты болды ма? Ағыс қатты болды, иә, бірақ мен жүзумен спортқа бармаймын, бірақ ауылдарында үйренген болатын, сол маған қиындық тудырмады. Қиындық тудырған жоқ, иә. Ал қазір сол баланың жағдайы қалай? Қазір ол бала больницада, оның жағдайы тұрақты деп айтқан ата-анасы звондап. Негізінен енді Қолғанат айтып жатыр ғой, жағаға алып шыққаннан кейін іште қорқыныш болды деп. Негізінен егер оның алдында болған жағдайда бәлкім Қолғанат та сол жерде өзін өзі ұстап, бәлкім енді оқыс оқиға болар ма еді деп ойлаймын. Сол үшін бұл жерде ер жігіттің батылдығын енді байқауымызға болады. Дегенмен де енді Қолғанат, әйтеуір барлығы аман есен аяқталғанда біз де қуаныштымыз. Сен де аман, сенің құрдасың, құтқарылған жігіттің де аман екендігіне. Дегенмен де дәл осы оқиға аяқталғаннан кейін осындай марапатқа бөленем деп ойладың ба, жалпы күттің бе?
Жо, мен негізінде осындай ерлік болып кетеді, бүкіліне танымал болып кетеді деп ойламадым. Басында негізі ол баланы құтқарып, жерлерде мақ көткеннен кейін кәдімгі балдармен үйге қайтамыз деп ойлағам. Бірақ одан кейін ол жерге тұжырды адамдары келіп, ерлік жасадым деп медаль береміз, сөйтіп видеоға түсіріп алды, қалай оған айтып. Ал ол баланың ата-анасымен байланыстың ба? Иә, ол баланың ата-анасы өздері номерімді іздеп не істеген, звондаған болатын. Және үлкен рахметтерін айтып, өздерінің алғыстарын білдірген. Ал өзіңнің ата-анаң қалай қабылдады бұл оқиғаны, жағдайды естіген кезде? Өзімнің ата-анам басында дұрыс түсінбей қалған, мені батып кетіп, мені басқа біреу құтқарып алды деп ойлаған. Сөйтіп уайымдап, екеуі мен келгенге дейін үйде бір орында отыра алмаған. Сөйтіп айтты өздері. Сосын жағдайды естігеннен кейін? Жағдайды естігеннен кейін бір күн бойы сол өз-өздеріне келе алмай, келесі күні қуанып жүрді, осындай баламыз бар екенін деп. Керемет. Енді бұл да бір үлкен жетістік қой. Енді бұндай жағдай өміріңде бірінші рет орын алды ма? Иә. Әлде бұған дейін осындай ерлік таныттың ба? Жоқ, бұған дейін кішігірім болған. Ауылда бір бала досым суға батып бара жатқан. Сөйтіп оны жағаға шығарып алған болатын, жүзіп барып. Бірақ ауылдағы су аса қатты терең болмаған шығар, иә? Жоқ, терең болған. Негізінен енді біз қолғанат бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбына орай бүгінгі күннің батырлары деп айтып жатырмыз ғой. Енді өзің жеке пікіріңді білгің келіп отыр, жалпы бүгінгі күннің батырлары деп сен өзің кімді атар едің? Мен өзім бүгінгі күннің батырларын осы ТЖД адамдарын және әкімшілік адамдарын, дәрігерлерді жедел жәрдем және полиция милицейскийларды айтатын едім. Ал дәл қазір енді маған тағы бір қызық болып отырған сауал, сол оқиғаға қайта оралғым келіп отыр. Оқиға аяқталғаннан кейін баланы жағаға алып шықтың, иә? Сол кезде жедел жәрдем қызметі, төтенше жағдайлар мамандары қанша уақытта оқиға орнынан табылды? Жедел жәрдем примерно 5 минутта келген. 5 минут. Иә, ТЖД да соның артынша келді. Артынша келді. Енді судың мына жағасынан сонау жағасына дейін енді жүзіп бару өте қиын, бір үлкен жауапкершілік, қорқыныш. Енді ол жердегі әр адамның қолынан келе бермейтін істе ойлаймыз. Жалпы спортқа жақынсың ба? Спортқа, иә. Бұрын 4 жыл күреске қатысқан болатын. Одан кейін мектеп артынан волейболдан жарыстарға барған болатын. Нешін сыныпты бітірдің? Мен 9 сынып бітіріп жатырмын. Қазір емтихан тапсырып жатырмын. Қай мектепте оқисың? Номері 13-ші орта мектебі. 13-ші мектеп басшылығы алғысын білдірді ме саған? Иә, алғысын білдіріп, барлығы құрметтеп, алғыстарын айтып жатыр өздерін. Арман мақсатың қандай? 9 бітіріп колледжге түсесің бе, әлде жоғары оқу орнына ма? 11 бітіріп, IT мамандығына түссем деп ойлаймын. IT мамандығы, иә? Иә. Не себепті бұл мамандық? Неге спортшы болмасқа? Өйткені өзіме сол компьютер, телефондарда не істеген ұнайды, программа етеді. Негізінен қандай да бір адамдарды құтқарған кезде, әрине ол жерде басқа айналаны ойлау мүлде мүмкін болмайды. Бастысы сол баланы аман есен алып қалсам деген сияқты бір ғана ой. Дегенмен оқиға аяқталғаннан кейін айналадағы өзге де адамдарға іштей реніш болмады ма? Не себепті барлығы бір жағадан бас, бір жағадан қол шығар, бірігіп, неге құтқармады екен деп? Ондай реніш болған жоқ. Ондай жерде мен шоке болып қалдым құтқарып алғаннан кейін. Ондай ештеңе ойламай үйге қайтып бара жатқан жерінен тұрған адамдар келіп сұхбат алды. Керемет. Шағадан судың шағасына алып шықтың, иә? Иә. Ол кездегі сенде эмоцияң қандай? Эмоциям ана бала тірі қалса екен деп ойлап, оған массаж жасадым. Және ол демалғаннан кейін өзім ана жақтан уже ересек адамдар келді, сөйтіп оған әрі қарай көмектесті. Ал мен тек отырып, өзім де өліп кетуім мүмкін еді деген сияқты болып, мықты дүмке есіп кеттім. Неше ағайындысың? Үш ағайынды.
Ағам, енім бар. Ал отбасында атаның қаншалықты жиі айтып отырады осылай, айналаға үнемі көмектесіп отыруға жет екенін жалпы, қаншалықты қандай кеңестерді жиі айтады атаны? Атанам көбінесе айналаңдарыңа көмектесіп жүріндер, және өмірдің бәрін ақшаға келіп тіремендер деп, тумаларымызбен жақсы қарым-қатынаста болып, айналамызға жақсы септігімізді тигізіп, сөйтіп істеп жүріндер дейді. Қуанып, қуантып біреуді. Ал осы оқиғаны естіген кезде айтып жатырсың ғой, сені батып кетті деп ойлады деп. Бірақ та сен құтқарып алғаннан кейін кейбір ата-аналар енді балаларының қауіпсіздігін ойлау үшін айтады, неге олай тәуекел еттің? Өзің де батып кетуі мүмкін екен, мүмкін ғой деп ұрсу да мүмкін. Сондай бір дүниелер орын алмады ма? Орын алған. Әкем де, анам да уайымда қалдық сені деп, не істеген айтқан болатын шамалы ұрсып, сөйтіп. Одан кейін келесі күні уже мақтанып, сөйтіп. Барлығын қабылдады. Иә, барлығын қабылдады. Иә, енді шомылу маусымы басталды. Сақ болу қажет. Сондықтан да қолғанат сенің осында бір ерлік танытқаныңа біз қуаныштымыз. Өсіп өркендей бер, жолың ашық болсын. Тек жақсылық жасауға үнемі ұмтылып жүре бер.